Бауыржан Нұрмұхан марапатталады. Көкшетау қаласы. Бауыржан Нұрмұхан, Ақмола облысы, Көкшетау қаласы. Бас жүлде құтты болсын. Бас жүлдені қанжығалаған Бауыржан белгілі әнші Қажыбай Жахиннің жерлесі, яғни қос түлі бір топырақта түлеген жас әнші бала күннен Қажыбай ағасына еліктеп өсет, кейіннен Қазақтың қос шегін серік етіп дәстүрлерінде көңіл ауады. Бауыржан алдағы уақытта да Қажыбай Жахиннің әндерін насихаттауды көздейді. Қажыбай Жахин өнерді жүрегімен сүйіп өтті. Бала жасынан ән мен жырға құмар болды. Салтанатты шараға қатысқан өнер иесінің ет жақындары дарабоз әншіні осылай еске алды. Үйде Қажыбай ерке болды, жұмыс істеген жоқ. Қолында домбырасынан басқа дәнем ұстаған жоқ. Үш жасынан домбыра тартты. Үш жасында одан айтты, ол содан мына консерваторияны бітіргеннен кейін Қайрат ағамыздан үйренген алды. Осы біздің жақтың Ақанның бір жан аталарының, Балғыншалақ аталарының, Иман Жүсіп аталарының өлеңдерін көп орындады. Шымылдығы осы жылы түрілген сайыс дәстүрлі додаға айналмақ. Осылайша жас әншілер ән ордасы Көкше жерінде жыл сайын бас қосатын болады. Ұйымдастырушылар да осы игі бастаманы әрі қарай жалғастыруды мақсат тұтып отыр. Алдағы уақытта ұсыныстарымыз жасап жатырмыз. Үш жылда бір немесе екі жылда бір дәстүрлі түрде өткізіліп отыратын үлкен дода болады деп үміттенеміз. Және соған ел азаматтары күш салуға тырысамыз. Арнайы шараға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдіхалықов қауымалыған қарашаға өңір басшысы Ермек Маржықбаевтың құттықтау сөзін жеткізді. Сондай-ақ Қазақтың бағзы салты мен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі қазылар алқасының төрағасы Рамазан Стамғазиевтің иығына шапан жапты. Бүгінгі кештің құрметті қонағы Рамазан Стамғазы Өмірәліұлы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі. Сайыс қорытындысы бойынша үшінші орынды Петропавл қаласының өкілі Еркебұлан Қарыпов иеленді. Ал елордалық Өзгеріс Шерікбай екінші орынға табан тіресе, Алуа Қалымбекова бірінші орын алып 1 миллион теңгені қанжығалады. Бас жүлдені иеленген көкшетаулық Бауыржан Нұрмұханов темір тұлпарға қол жеткізді. Абзал Заматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Шын жүректен құттықтаймыз.